Ассаламу алейкум. 29 шілде Қонай қаласы, Қонай қаласының суоты бар. Бүгін Думан Мұхаммедкәрінің кезікті суоты болып жатыр. Бүгін пікірталас дейді. Прокурор жеті жыл сұрапты деген ақпаратты оқыдым. Енді келген халықтың саны әрине енді бұл билікті кейін шегіндіретіндей аз болып тұр. Бірақ дегенмен халық осындай белсенділік танытып келіп жатқанына рахмет. Ана жерге кіреберісті мана көріп едім. Полиция тұрған жерде қақпаның ар жағында бір үлкен автобус тұр, ішінде СОБР дей ма, ОМОН дей ма, сондайлар отырған шығар деген болжам бар. Міне сотқа келген халықтың көзі саны осы. Енді жан жақтан әрине бақылап тұрған полицияның да саны жетерлік. Мына жерге өрт сөндіргіш көлікті әкеліп қойған, ол қандай мақсатта әкелген түсініксіз. Әзірге сыртта тұрмыз. Біздің билікіне тікелей саясатқа араласқысы келген Марат Жыланбаевты отырғызды. Депутат болам, партия құрам деген. Одан кейін тәуелсіз журналистен қорқытты. Міне Думан, Айгерім. Енді кімнен қорқып жатыр? Енді комиктерден қорқып жатыр. Сахнаның айналасында жүрген адамдардан қорқып жатыр. Көрдіңіздер ме? Біз енді демек бұл билікке қарсы айтылатын сөз көтеріп өзінің сөз еркіндігін пайдаланып айтатын адам саны көбейеді деп сенемін. Осылай халықтың сауаты ашылады. Қаншама енді біздің сахна айналасында адамдар саясаттан қашты да саясаткерлерді қуып жетіп араластырып тұр. Және саясатқа араласпаймын дейтін қарапайым халық жақын арада осы Алматыда білесіздер, бұрын 80 теңге болды, қазір 300 теңге, енді 120-ға көтерді қоғамдық көліктің бағасын. Ал бұл сіздің ойыңызша саясат емес пе? Алға Қазақстан партиясына қосылыңыздар. Себебі бұл билікпен біз заңды түрде тек қана партия болып кірісе аламыз. Партия болып парламентке кіріп өзімізге керек заңдарымызды қабылдай аламыз. Алға Қазақстан.